Ал солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан бері 60-қа жуық ірі қарадан бруцеллез анықталды. Ветеринар мамандардың айтуынша, қауіпті індеттің ошағы айыртау, аққайың, ақжар, Уәлиханов және қызылжар аудандарынан табылған. Ауруға шалдыққан малдардың барлығы санитарлық союға жіберілді, ал иелеріне өтемақы төленеді. Қазір осы жағдайға байланысты Байсал ауылында бірнеше көшеде карантиндік шектеу шаралары енгізіліп отыр. Бұл елді мекеннен мал мен оның өнімдерін шығаруға қатаң тыйым салынған. Жауаптылардың айтуынша, профилактикалық жұмыстар жалғасып жатыр. Өңірде шамамен ірілігі ұсақты 300 мыңға жуық малдан сынама алынған. Бруцеллезге, яғни осы арнайы жоспарлы осы диагностикалық шаралар жыл сайын өткізіледі, жылына екі рет, яғни көктем және күз айларында. Бүгінгі күні диагностикалық шаралардың бруцеллезге қарсы 70% орындалып отыр. Яғни біздің бақсы мақсатымыз осы бруцеллезге мен ауыратын малды анықтау болып есептеледі.